Хабарымызды жалғастырамыз. Павлодарда түркі әлемінің жазу мәдениеті, тіл, тарих және дүниетаным атты ғылыми-танымдық конференция өтті. Шараға елімізге белгілі тіл мамандары мен ғалымдар қатысты. Жиында жазу мәдениетінің қалыптасу тарихы және латын әліпбиіне дайындық шаралары сөз болды. Ғылыми танымдық конференция осымен екінші мәрте өткізіліп отыр. Шараның мақсаты түркі әлемінің жазу мәдениеті арқылы қазақ тілінің терең тарихын дәріптеу. Бүгінгі ұрпаққа оның қадір қасиетін паш ету негізгі мақсат. 2 жылдан бері біздің өңірден сәйкестендіріліп келе жатқан мына қимақ дәуіріне алып келсек пе деген ниетіміз бар. Сол қимақ дәуірінен қалған қыш тастарда басылып жазылған, одан бөлек баяғы зерттеліп келе жатқан тоңы көктердің жазбаларының барлығы осы түркі әлемінің бай әрі терең тарихын өзінің соның жалғауы ретінде біздің ұрпаққа жалғасып, біздің тілге сәйкестігін елге паш етіп көрсету. Қысқаша айтқанда, қазақ тілінің әлемдік тілдерменен бәсекеге түсе алатындығын дәлелдеу. Жиында сөз алған ғалымдар жазу мәдениетінің тарихына тоқталды. Сонау Орхын Енисей жазбаларынан бастап бүгінгі күнге дейін жеткен төл тарихымызды таразылады. Орхын Енисей жазба ескерткіштерін табылғаннан бері қарай қазақ мемлекеті құрылған, қазақ ханы құрылғанға дейін кезеңде көрінісіңдер жазуды бірнеше әліпбиге өзгертіп кетті. Байырғы түркі жазуы 6-шы, 10-шы ғасырлар арасында болса, көзеңдік көріп таңбаменен қазір көрсетіп кетемін, айтып кетеміз. Екінші орта түркілік жазу бұл 11-ші ғасырдан 20-шы ғасырдың соңына дейін деп айтуымызға болады. Себебі мұндағы жазудың түсі араб жазуы болды және осымен қатар түркі орта ғасыр кезінде манихей, ариане, ұйғыр әліпбилері де қолданылып келді. Шара барысында ғалымдар латын әліпбиіне көшу мәселесін де қозғады. Бүгінгі күн үлкен алдымызда тұрған бұл мәселе ол латын мысалы харпіне көшу мәселесі. Көрдіңіз, сондықтан бұл үрдіс жалғасады. Өйткені бұны сен әгі жазуды ауыстырма, ол заман талабының өзі соны қажет қылып тұр. Кезінде алаш өкілдері осы мәселелерді көтерген еді. Конференцияда айтылған өзекті мәселелер кітап болып басылып шығады. Бұл алдағы уақытта мектептер мен жоғарғы оқу орындарының тәлімгерлеріне бағыт-бағдар ретінде ұсынылатын болады. Өзгеріс қонар, Медет Кәрім, Ертіс ақпарат.